بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه يستعين الصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم قدمي التباورلار. تنمزدي خير الأمال داردن برا والعطانغا قدمي تكسيتو. بمقطع خرمز دا وصغنر نلمق إسلام دا Атанан қадірлеу амалы мұсылман үшін үлкен дәреже болып табылады. Бұл амалдың маңыздылығы туралы Алла Тағала қасиетті Құран-ы Кәрімде бұлай дейді. Раббың өзіне ғана ғибадат етулеріңді, әке-шешеге жақсылық қылуларыңды әмір етті деген. Адам баласының дүниеге келудегі мақсаты жалғыз Алла Тағалаға құлшылық ету. Осы құлшылық қолдан кейінгі ізгі амал ата-анаға құрмет жасау. Бұл Алланың біздерге бұйырған парызы. Аяттың жалғасында былай дейді. Ал егер ол екеуінің бірі немесе екеуі де жандарыңда кәрілікке жетсе, түх деме, яғни кейіс білдірме. Сондай-ақ ол екеуін екеуіне зекме де, ол екеуіне сыпайы сөз сөйле дейді. Бұл тұх деген сөз бүкіл әлем тілдерінде бар сөз. Қараңыз, Алла Тағала қандай сөзді қолданып тұр? Сен ата-анаңның алдында шаршағаныңды білдірмеуің керек. Кейістігіңді білдірмеуің керек. Алла Тағала Исра сүресінің 23-24 аяттарында ол екеуіне кішірейіп қарапайымдылық қанатыңды жайда, Раббым, ол екеуі мені кішкентайда қалай меріміне бөліп, әлпештеп, тәрбиелегендей, сен де оларды дәл солай меріміне бөлей көр дейді. Яғни, бұл аяттардан алатын пайдамыз не? Ең бірінші оларға жақсылық жасау. Олардың қызметінде болу, олардың айтқанынан шықпау. Тек күнәлі істерден басқасының барлығын орындау. Осындай-ақ ата-анамыздың алдында өзімізді төмен ұстау және дауысымызды бәсеңдету. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам үш қайтара былай дейді. Ауыр күнәлердің ішіндегі ең ауыры қандай күн екенін сендерге айтайын ба дейді. Сонда сахабалар, «Я Расулалла, айтыңыз» дейді. Пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллям сонда айтады. Алла Тағалаға серік қосу, әке шешесін тыңдамау және мұсылман тобынан қашу деген. Қараңыз, Алла Тағала өзіне құлшылық қылғаннан кейінгі ең үлкен амал ата-ананы құрметтеу екен. Алла Тағала серік қосу үлкен зұлымдық болса, сол зұлымдықтан кейінгі ең үлкен зұлымдық ата-ананы құрметтемеу, оларды қадірлемеу. Ата-анамызға ең жұмсақ сөздермен сөз сөйлеп, олармен жақсы көркем қарым-қатынаспен мәміле жасайтын болсақ, оларға құрметіміз ерекше болса, оларды сыйлап, алақанымызға салып, әлпештейтін болсақ, бізге қандай пайда бар деген кезде ең бірінші пайдасы Алла Тағаланың қалауымен жәннатқа кіруімізге кепіл болады екен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям былай дейді. Осындай адам қоры болсын. Осындай адам қоры болсын дейді. Сонда сахабалар, «Е Алланың елшісі кім ол?» деп сұраған кезде, кімде кімнің әке шешесінің біреуі немесе екеуі қасында кәрілікке жетсе, сөйтіп барып жәннатқа кіре алмаса, сондай адам қоры болсын деген. Ата-анамыздың
разылығын алып, балам, мен саған разымын дейтін болса, жәннатқа кіруімізге кепіл болады. Тағы бір пайдасы, ата-ананы сыйлау ең сүйікті амалдардың қатарына жатады. Пайғамбарымыздан саллаллаху алейхи уассаламның сахабалары қайсы амал Алла Тағалаға сүйкімдірек деп сұрайды. Сонда Алла елшісі саллаллаху алейхи уассалам айтады: уақытында оқылған намаз және ата-анаға жақсылық жасау деген екен. Бес уақыт намазды уақытында оқығаннан кейінгі Алла Тағаланың алдындағы сүйікті амал ол ата-анаға жақсылық жасау екен. Тағы бір пайдасы, ата-анамызға қызмет еткенде бізге батасын, ізгі тілегін береді. Себебі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бір хадисінде былай дейді: үш түрлі дұға міндетті түрде қабыл болады. Оның бірі ата-анасы баласына жасаған дұғасы деген. Қарғыс айтса, қарғыс қабыл болады. Егер ізгі бата берсе, ол да міндетті түрде қабыл болады. Тағы бір пайдасы, ата-анамызға жақсылық жасасақ, алдымыздан сол келеді. Пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уассалам өзінің мүбәрәк хадисінде былай дейді: өз әке-шешелеріңді құрметтеңдер, ата-аналарыңды сыйлаңдар, сол кезде сендердің балаларың өздеріңді сыйлайды деген. Қазақта атаңа не қылсаң, алдыңа сол келеді деген. Бұл туралы тарихта өзімізге сабақ болар оқиғалар көп. Баламыздан жақсылық көрейін десеңіз, өз ата-анаңызды құрметтеуіңіз керек. Пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уассалам бір хадисінде: кімде кім ата-анасын риза қылса, онда ол Алланы разы қылғаны. Ал кімде кім ата-анасын ашуландырса, онда ол Алланы ашуландырғаны дейді. Ата-анамызды қандай да бір істе разы қылсақ, Алланың бізге разы болғаны. Бұл пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уассаламның уәдесі. Ал біз ата-анамызға селқос қарайтын болсақ, онда Алла Тағаланың ашуын туғызған боламыз. Бірде бір сахаби Алланың елшісі саллаллаху алейхи уассаламға келіп: е Алланың елшісі, ата-анама жақсылық жасап, бұл дүниеден шығарып салдым. Енді менің олардың алдында атқаратын міндетім бар ма деп сұрайды. Сонда Алла елшісі саллаллаху алейхи уассалам айтады: міндетің бар, ол екеуіне дұға қылуың дейді. Бізде дүниеден өткен кісіге марқұм деп айтамыз. Бұл дұға болып табылады. Пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уассалам мынадай бір хадисі бар: кімде кім ата-анасына дұға жасамайтын болса, онда оның ризығы тоқтайды дейді. Әбу Ханифа радиаллаху анху: мен күніге әр бес уақыт намазда ата-анама және ұстазыма дұға қыламын деген екен. Кейде адамдар әке-шешесін ренжітіп алып жатады. Оның бірі әйелі мен бала-шағасын анасынан артық көруі. Оларды тірідей өлтіргеніміз. Ата-анамызды қандай да бір ренжітетін амал жасасақ, не болмаса ауыр сөз айтсақ, оларды тірідей өлтіргенмен бірдей. Фиқ іліміндегі мәселе бойынша, егер баласы Алла Тағала парыз етпеген нәпіл намазды орындап жатқан кезде анасы шақырған болса, баласы нәпіл намазын бұзып анасының шақырғанына барады. Ата-ананың шақыруына жауап беру парыз. Пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уассалам бірде Омар радиаллаху анху, Али радиаллаху анху тағы басқа сахабалармен отырған кезде пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам былай дейді: сендерге Йеменнен бір ру келеді. Солардың ішінде Уайс бин Амр деген табиғин еріп келеді дейді. Оның денесінде
кезіндегі аурудан қалған дирхамның белгісіндей белгісі болады дейді. Ол Алла Тағаладан бір дұға сұрайтын болса, оның дұғасы міндетті түрде қабыл болады дейді. Және оның анасы бар еді. Ол анасымен игі қарым қатынаста еді деп айтады. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассаламнан сахабалар осы әңгімені естігеннен кейін біраз жыл өткен кезде Йемен жақтан қажылыққа бір топ адамдар келеді. Омар радиаллаһу анху алдынан шығып жаңағы адамды сұраған кезде, иә, осы көштің соңында, керуеннің соңында келе жатыр дейді. Омар әлгі адаммен кездесіп пайғамбарының сәлемін жеткізеді. Сонда әлгі табиғиннен Омар, сіз маған мен үшін дұға жасаңыз дейді. Сонда әлгі табиғин, қалайша, сіз мұсылмандардың әмірісіз, сіз пайғамбарымыздың жанында жүрген сахаба досысыз, мен қалай сізге дұға жасаймын деген кезде пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам маған соны айтты дейді. Міне, расында да бұл пайғамбарымыз сәлем айтып жүрген, пайғамбарымыз өзі сол табиғин туралы Омар Алилерге айтып кеткен, оның дәрежесі неге жоғары болды? Расында ол пайғамбарымыздың заманында өмір сүрді. Бірақ пайғамбарымызды бір көруге зар болып кетті осы. Ол солай пайғамбарымызды көре алмай қалғандықтан табиғин болып қалды. Пайғамбарымызбен жүздесе алмаудың себебі оның үйінде кәрі анасы бар еді. Анасы төсек тартып ауырып жатқан еді. Міне, сол күні-түні анасына қарап, анасының жағдайын жасап, анасын тастап кете алмады, анасына қарады. Сондықтан жаңағы пайғамбарымызбен барып жол қалмады. Сол үшін жол қалмағандықтан ол сахаба емес, табиғин болып қалды. Яғни сахабалардың көзін көрген адам болып табылады. Міне, осы адамның өзін пайғамбарымыз Омар, Али тағы басқа сахабаларға айтып кетті. Және содан дұға тілеңдер деп кетті. Өйткені ол табиғиннің дәрежесі Алланың алдында жоғары еді. Өйткені анасын тастап кетпеді. Күні-түні анасына қарады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам айтады. Әке-шешесін тыңдамаған адамға Алла Тағала қияметте қарамайды дейді. Сондай-ақ бір адам келіп, е Алланың елшісі саллаллаху алейхи салам, мен Алла Тағаладан басқа ешбір тәңір жоқ екендігіне және сен Алланың елшісі екеніне куәлік беремін. Бес уақыт намаз оқимын. Малымның зекетін беремін. Рамазан оразасын ұстаймын. Деген кезде Алла елшісі саллаллаху алейхи салам былай дейді. Кімде кім осы күйде өлсе, онда жәннатта пайғамбарлармен, шыншылдармен, шахидтермен бірге болады. Әрине, егер ата-анасына ойсынған болса дейді. Яғни, бұл жерде бір шартпен байланысып тұр. Егер де әке-шешеге ойсынбаған болсақ, тыңдамаған болсақ, ренжіткен болсақ, осының бәрі кейін істеген амалдарымыздың пайда бермеуінің қаупін туғызады. Бірақ біз оларды ата-ана деген ұғым үшін оларды шынайы құрметтейміз. Алла Тағала қалады ма сол ананың құрсағынан шығуды? Біздің міндетіміз сол анамызға құрмет көрсету. Сондай-ақ бұл Алла Тағаланың бұйырып тұрған парызы. Тек қана әкем немесе шешем болған үшін ғана емес, Алла Тағала бізге әмір еткені үшін. Алла Тағала елімізге тыныштық, мұсылмандарға бірлік, айрандай ұйыған отбасыларға берекет берсін. Ата-анаға құрмет көрсетіп, иманды ұрпақ тәрбиелеп, бақытты да баянды ғұмыр кешуді нәсіп етсін. Әмин.